Эми кызык бортовой спрендерлерге келип жатты, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер азыр Бишкек кабар YouTube каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 2021 жылдын 22 августу Авторынок Бишкек Рио Муно базары. Видеону аганы чейин көрүп туруңуздар, лайк басып биринчилерден болуп көрүп жаткандар болсо анда каналга жазылганды унутпаңыздар. Спринтер 2004 жылкы 2.2 механика, $8,800. Свежий перегон, бортовой спринтер, 364 000 км жүргөн, жылы 2004, 2.2, седай, $7,500, окончательный баасы дейт. Достор, бул спринтер дагы кече свежий келиптир. Башка спринтерге салыштырмалуу свежий кечине келди дейт. 330 000 км жүргөн, жылы 2001, 2.2 механика. Растаможка болгон, азыркы учурда оформление бул элек. Баасы $9,500. Азыр салонун ачып көрөлү. Коробкасы механика. Маша, да? Бортун узуну канча? 420. 420 дейт бортун узундугу. Бизде комментарийде ушул Кыргызстанда айдалган самосо бортовой спринтер, дубл кабина, 9 кат болсо тартып коюнчу деп сурагандар болду эле. 96 жылкы 3 объем тидай, баасы $10,000. Салонун көрөлү. Борттун узундугу канча? 2.80. Борттун узундугу 2.80 дейт. Самосол. Ушунун жанында дагы бир 9 кат спринтер. 9 кат 4.5 2.15, узуну 4.5. Узуну 4.5, туурасы 2.15 дейт. 2004 жылкы 2.9 тидай механика, баасы $10,500. 2.9 таң калып калбаңыздар, буга жылы 2004 жылкы болгону менен мотору 2.9 тидайдыкы басылыптыр. Коробкасы механика. Бул дагы уже Кыргызстанда учетке коюлуп, Кыргызстанда жүргөн. Мерседес 612, 2000 жылы чыккан, объем 3, пробег оригинал, свежий пригнан из Германии деп. Биринчи казаныкы. Документтер бүт бар жайында, баасы $13,000, дубл кабина. Длина борт сколько? Это макси 4.20. Длина борт сколько? 4.20. 4.20, да? 9 кат. 4.20 кен, бортун узундугу. Мындай жасай турган шансы жок, только айдаш керек деп. Астындагы рамасын дагы көрсөтүп коелу. Был 18-12-2020 года. В марте я эту машину забрал. Вот он, пробег 262 тысячи было. Сейчас на машине 273. Здесь полностью по годам написано, что ремонтировалось, сколько денег тратили. Видишь, вот здесь вот суммы указаны. 546, 156,
580. Все по годам, когда что делалось, все есть. Если ты такие документы кого-нибудь найдешь, я его сразу... Все, я уже понял. Понял, да? А, меня возьмут... Для машины работа. На нее сел, поехал, мне копейки тратить не надо. Все понты вот, чтобы здесь не блестит. Ага. Достар, сіздерге сәлеметсіздер ме? Мына ұшыл оң жақтағы ешігі біраз бетей болып қалған дейді, ұшылына оңдап жасап шыққанмын дейді. Қалған жақтары өзінікі оригинал. Анамдағы Германиядан алып келіп отқанда жолдарда көп түрген нәрселерін алмастырып оңдап алып келген менің машинам ұшқанша қымбат. Анамдағы бүт обслуживанияларын көрсетемін дейді. Не үшін 13 мың доллар тұрғанын дейді. Шалып сөйлесіп көріңіздер. Спринтер 412, 98-ші жылғы объем 2,9 дейді, бағасы 13 мың доллар. 9 қат, бортовой спринтер. Бұл жерде дағы бір 40 номерде жүрген 9 қат. Бортовой спринтер 416 Сидай. Сонда тенті жоқ, бірақ тенткі чейінке нарашқалары қойылып, даяр болып жасалып шығып тұр. Жыл 2002-2007 Сидай. Басы 13 000 доллар. Артынан көрініші үшіндай. Бұл жақтан да қазір мен өтіп көрейін, абалы қандай болды екен деген сұрақтар болса, көріп қалсаңыздар болады. Спринтер 308 Сергей Перегон, 95-ші жылғы, объем 2-3 механика, басы 8 000 доллар. Одна скат. Аз артынан дағы өтіп көрелі. Бірінші салонды көрелі, ондан соң артынан өтіңіз. Спринтер 412, 9 қат, 2000 жылы шыққан, 2,9 тидай механика, бағасы 11 000 доллар. Бұл дағы жанағы әлі көрсеткен спринтер көршайш үсінді нарашқасы бар, қытайым жақ дайыр болып жазалып шығып тұр. Спринтер 312, одна скап, дубл кабинаны көрсетіңіз, жақша болды. Бұл дағы 40 номерді тұрады, үшетқа қойылған, жылы 98, 2,9 тидай механика, басы 10 500 доллар. Сұрап жаптыр, өсі атайын үшіндай нарышқан үсінден дайша жақшығып жасап жаптыр. Бір ғана азыр тентті жауышқа қалып тұрды. Азыр салонды бұл жақта мониторда болтыр ғой. Мониторы бар, коробкасы механика. Потолок оңдайын жашыл, ой, көк түсті екен. Сыртында кабинасы көк болса, ішінде ғошында көк қылып қойып тұр. Анандағы багажник артында. Оның жанына дағы бір 40 номерді, дубл кабина адына скат, 311, CDI, 2000 жылы шыққан, 2-2, басы 10 000 доллар. Дубл кабина 9 қат, дағы бір сары түсті спринтер Сидай, 2002 жылы шыққан, 2-2, басы 15 000 доллар. Номері бұл жерде сары түсті жазылып қалыптыр, 0473 32 3203. Телефонға жақша көрінме жатқан болса, мен өзім айтып ойын.
Бұл жерде Sprinter 308 самосвал. Сары тасты. 97 жылқы 2-3 механика $9500.